Семейде кешегі бір күннің ішінде 14 адам уланып қалды. Қалалық жедел жәрдем қызметіне шақырту жасап, көмек сұрағандардың 10-ы ішімдіктен уланған. Олардың жас мөлшері 20-дан 50 аралығында. Арақтан уланғандар қалада бұрында тіркеліп келді. Бірақ бұл жолы 2 адам көз жұмды. Осы 2 оқиға бойынша сот медициналық сараптама жүргізіледі. Молодой возраст, одна. Жас мөлшері 80 жылға әйел адам, жедел жәрдем қызметі келгенше көз жұмған. Көршілер мен таныстардың айтуынша ол ұзақ уақыт бойы ішімдік ішкен, араққа салынған екен. Оның соңы осындай өкінішті жағдаймен аяқталып отыр. Дәл осыған ұқсас екінші жағдай тіркелді. Онда 83 жылғы ер адам көз жұмды.